174-ші баптың бірінші және екінші бөлігі алдын ала сөз байласу арқылы діни алауыздықты қоздыру, 256-ші баптың бірінші бөлімі терроризмді насихаттау немесе терроризм актісін жасауға жария түрде шақыру баптары бойынша күдікті ретінде Бақытжан Ізтілеуов 2 айға қамауға алынған. Оның анасы да әйелі де «Күйеуім кінәсіз, тек 5 уақыт намазын оқып сақал қойды» дейді. Біреу жала жауып отыр, білмеймін кім екенін, бірақ таза жала бұл. Білмеймін қаяқтан келіп қандай істеп, қазір барлық нәрсе мүмкін болып қалды ғой, ішімде сенім қалмады ғой. Оңтүстік Қазақстан облыстық прокуратурасының азаттыққа хабарлауынша, 42-тің 19-ында арнайы операция кезінде Шымкентте 650 адам полицияға жеткізілген. Кейін олардың біреуіне қатысты қылмыстық іс қозғалыпты. Ол жетісайдың тумасы, Шымкентте тұрып гарант дүкендер аумағында телефон сатумен айналысқан. Аудандық сотпен аталған үш хаттар қаралып, 27-ші 42-тің 17-ші жылғы соттың қаулыларымен аталған күдіктілерге қатысты үш хат қанағаттандырылып, 2 ай мерзімге, яғни 19-ші қараша 2017 жылға шейін сотпен ұстау шарасына санкция берілді. Деструктивті топ мүшесі деген күдік келінген Бақытжан Ізтілеуов 2003 жылы Шымкентке көшіп келген. Ал гарантта телефон алып сатумен айналысуды 2008 жылдан бастап кәсіп еткен. Оған дейін әр жерде күзетші болған. Диляра Иса, Нұргүл Тапаева, Тоқмолда Құсайын, Азат Ньюс.